Muğalim arasında yenjar köbeyse, onda okuşu yenjar. Muğalim tulga. Mektepten jüregi muğalim. O kişi mektepke kelatkan kezde, okuşular körükpagan kezde, napa kelatır dep şuutu tüsütünün bärin tıptıraqa joq bolup ketedin. Analık mahabatı koy, ustaz bolsa da bärimizge anamızdai boldu, kamkor boldu. Сабақ беру алғашқы дәрежеде қиындау болды. Оқушының меңгерушісі маған ескертті. Сізде оқитын балалардың барлығы соғыс кезінде оқымай қалған. Сол балалардың бәрі қазір оқытып отырмыз. Аттестат беру керек. Сізден балалардың жасы бір жас кіші деді. Балаларға абай болыңыз деді. Сонымен алғашқы күні оқушының меңгерушісі мені ертіп келе жатыр ғой. Балалар есіктен сығалап тұр. Орынша Қарабанина 1932 жылы 7 қарашада Ақтөбе облысы Ырғыз ауданында дүниеге келген. Өмірінің 57 жылын ұстаздыққа арнаған. Ол бүгінде 4000-нан астам шәкірт тәрбиелеген ұлағатты ұстаз. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Ұстаз жүгі қашан да ауыр, ұстаз бақыты, тағдыр, жүрек сыры. Ұстаз жүгі ауыр, қиын, қызық кітаптарының авторы. Осы сабаққа дайындалған кезде, сабақ берген кезде мектептің бағдарламасы көлемі дегенді қалып қалмайтын оқысы. Бұл енді өзінің оқыған, орта оқыған бар, жан жақты өткізетін сабақ, қызықтығы өткізетін, тәкаппарлық та бар, тектілік те бар бойында. Бұл кісі мен ешбір оқушы, ешкім мұғалім қашындаспайтын. Кірдік, оқушының меңгерушісі таныстырды мені. Ол кезде доскіден басқа қаруымыз жоқ қой біздің. Доскіге жазатын жылдарды жазып жатырмын. Менің жазуым аса емес еді, бірақ енді тырысып жатырмын. Өйткені бала сені байқап отыр. Бір жеріңнен кемшілік табу керек. Сынау керек сені. Көбінесе партаның алдына келіп, балаларды көз қырымменен бақылап айтып тұрдым сабақты. Тыңдамай отырғандары бар ішінде, басқа ойда отырғандары бар ішінде. Толып тұр енді, бәрін көріп тұрмын. Бірақ қайта-қайта оған сен тыныш отыр дей берсең, тағы да сен жақсы болмайсың. Балаларға сол керек ол. Сылтау іздеп отырмын. Орынша апай өзінің бекзаттылығымен, болмысымен, сонымен қатар талапшылдығымен, тақырыпты сондай терең түсіндіруімен ерекшеленіп тұратын. Апайдың талапшылдығы соншалық кейде сен айт, сен айт деп жаныңа келіп сұраған кезде мүдірмей жауап берудің өзі қиын болатын. Сондықтан апайдың сабағынан жақсы баға алу, ол әрбір шәкірт үшін үлкен қуаныш болатын. Сол сабақты бітірдім. Бұлар мені бір ай сынады осы класс. Сабақ айта бастаған кезде сабақты жөндеп түсініп айта алмайды. Сосын қосымша сөздерді көп, керек емес сөздерді көп қосады. Ол кезде жаңағы ақырындап отырып, столда отырғанда жаңағы қыстырма сөзді айтып жатқан балаларын бір, екі деп қоя беремін. Қанша қыстырма сөз айтып болды, бағасын қояр кезде айтам, осыншама қыстырма сөзді бердіңіз. Сөйлеміңіз дұрыс құрылған жоқ, үніңіз кедір бұдыр шығып жатыр. Бәрін осы жерде сіз әрі білім алып, әрі тәрбиеленіп кетуіңіз керек. Бір айдан кейін ауданның басшысы Мансұров деген керемет жақсы адам еді. Сол адам айтты, енді кешкі мектеп ашамыз. Кешкі мектепке оқитындар Мансұровтан басқасының барлығы, мына ауданды басқаратындардың бәрінде аттестат жоқ екен. Соларға аттестат берулеріңіз керек деді. Сөйтіп кешкі мектепте сабақ бердік. Беделімізді одан сайын артты, алдымызға оқу бөлімінің бастығы келіп, экзамен тапсырып жатады, зачет беріп жатады. Медицияның бастығы келіп отырады алдымызда. Қатаң қараймыз бәріміз. Білім алып кетсін деген. Біз енді институттан жаңадан келген адамдарымызға жігеріміз көп. Өзіміздің бар білімімізді бергіміз келеді. Ол кісі сабақ түсіндірген кезде бірінші жағынан өте қызықты, екіншіден ол кісінің сұстылығы болды. Яғни ол кісі сабақ түсіндіріп жатқан кезде балалардың бір-бірімен қалжыңдап, шулау,
артық дыбыс шығару деген нәрсесі болмайтын. Ол кісі сабақ түсіндірген кезде шығынның ызын естуге болатын сәттер болатын. Оқушылармен бірге жаңағы футбол деген жоқ қой ол кезде. Бір жаман доптар бір тауып келгенде балалар менен футбол кейде волейбол ойнауға шығамыз саған. Иә. Ол тіпті керемет достастыр жіберді бізді балалар менен. Ата-аналардың өзі жаңағы мойындай бастады. Мына балам қырсық, тілімді алмайды, үйде сабақ оқымайды деп келеді. А бізде ол балалар ондай қырсықтығын көрсетпейтін болды жаңағы. Арамыз оқушы мен оқытушының арасы жақсара бастады ғой, жақсара бастады. Сосын олар түсінді, білім ғана керек екендігін. Соғыстан кейін жағдай қиын ғой. Білім ғана керек екендігін, біліммен ғана жеңуге болатындығын түсінді. Тәтем туа сала 5 жасынан бастап өмірмен күресуді үйренді. Өмірде қандай қиындық болса да ол таймады. Мойнақта жүрсе де, Ақсуға кетсе де, Ырғызда жүрсе де өмірдің жаңа қиындығымен күресті. Аш жүрсе де, жалаңаш жүрсе де ол өзінің жаңа адамдығын, арын ешқайда сатқан жоқ, тастаған жоқ. Мен өзімді көрсетем, елдің балаларын тәрбиелеймін, халыққа қызмет етем деп сонда да біздің ағамыз оны күтіп 4 жыл 5 жыл күтіп ол Ақсуда жүріп, ағамыз Алматыда жүріп, бір-біріне деген махаббат сөнген жоқ. Ақыр сол жаңағы махаббаттың мықтылығы, сезімнің күштілігі, бір-біріне деген сенімнің күштілігінің арқасында бас қосып, үш баланы тәрбиелеп, онымен қоса қаншама ағайын туғанның балаларын тәрбиелеп. Сол үш жылдай Пионер газетінде жүрдім, спорт газетінде жүрдім. Содан кейін барып тәрбиеші болып орналастым. Үшінші классқа тәрбиеші болдым. Осыларды естеріңізде болсын. Жақсы мұғалім болғанмен, жақсы педагог болғанмен тәрбиеші бола алмайды. Тәрбиешінің жұмысы ауыр. Тәрбиеші болу үшін ол тәрбиеші болып туу керек. Соған бел шешу керек тәрбиешіге. Қайтсем де мен тәрбиеші болуым керек. Ол екінші ата-анасы ғой. Біздің мектеп республиканың түкпір-түкпірінен келген ауыл балалар келіп оқиды. Шығармашыл балалар келеді. Шығармашыл балалар білесің ғой өзінің арасында сәл-сәл тентектіктері болады. Біз сынып жетекшісі олардың әкесі сияқты, тәрбиеші олардың анасы сияқты. Біз екі жақты тәрбиелейміз. Мысалы қала мектептерінде, ауыл мектептерінде тек қана сынып жетекші ғана болады. Оларды тәрбиеші деген болмайды ғой. Біздің мектептің ерекшелігі осында. Қай мектепке барсам да ол кезде саяси сабақ болады. Сөйтіп мұғалімдер арасындағы жаңа саяси сабақты мен өткіздім. Айына бір рет ол саяси сабақты өткіздерде сен бір ай бұрын, екі ай бұрын баяндама беріп қоясың. Осындай тақырыпта баяндама жасайсың. Оған мен өзім қосымша консультация беремін, жоспарын жасап беремін. Сосын ол мұғалім тақырып жөнінде баяндама жасау керек. Ал сол баяндаманы біздің көп мұғалімдеріміз жасай алмады. Қазірде де бар. Мына өзінің сабағын жақсы береді. Өз сабағының шебері. Бірақ өмірмен байланыстыра алмайды. Өмірде не болып жатыр оны балаларға айта алмайды. Сол замандағы саясатын түсіндірдік мұғалімдерге. Өйткені мұғалімді түсінсе бала түсінеді. Бала түсінеді өмір сүрген. Сонда байқағаным керемет мұғалімдердің өзі сыртқы материалдарды, өзінің сабағынан басқа материалдарды оқымайды. Кереметі апайдың мұғалімдерге сабақ беру жағында да айтып отыратын. Сабақты жаттан өткізбеңдер. Сабақты таза өткізіңдер. Егер жаттап отырып айтып отыратын болсаң, оқушы сені сыйламайды. Сабақты таза өткізіңдер. Балаларға дұрыс баға қойыңдар. Балаларға баға қойған кезде көңілдеріне қарамаңдар. Қазақта сөз бар ғой мынандай. Өзіңнің балаңды аяла дейді. Аялай отырды, аяма дейді. Орыншапай дәл сондай бала. Мұғалім болатын. Біздің мұғалімдеріміз өзінің сабағынан басқа, өзінің пәнінен басқаны көп оқи қоймайды. Уақытымыз жоқ дейді. Ал мұғалім өмірді білмесе, өмірдің тамыршысы болмаса, ол нағыз педагог деп айта алмаймын мен. Педагог болдың ба сен? Өз сабағыңды семечкідей шақ. Өз сабағыңның беру әдісін шебер орында. Сонымен бірге мына мемлекеттің экономикасы не болып жатыр? Мемлекеттің саясатында не болып жатыр? Мемлекетінде қандай жаңалықтар болып жатыр? Мектептің басты тұлғасы, жүрегі мұғалім.
Орынша Қарабалина зейнетке шыққанымен өзі дәріс оқыған оқушыларынан қол үзген жоқ. Ең алғаш жас маман есебінде табалдырық аттаған мектебіне қазірге дейін шәкірттерімен барып қауышып тұр. Неке қадірлі тыңдарман, Орынша Қарабалина Қасымбаева апайымыздың өмірбаяны осындай. Иә, шәкірттерінің жан дүниесіне үңілетін қандай мәселең бар? Сенің неге бүгін жанарың мұңлы? Сенің қиналып жүрген, оқи алмай жүрген сабақтарың бар ма деп әр баланың хал жағдайын сұрап отыратын. Аналық махаббаты ғой. Ұстаз болса да бәрімізге анамыздай болды, қамқор болды. Талдырмыз қыз баланың көзі мұңлы. Неге соны мұғалім көрмейді? Сабақ беріп жүрген мұғалімдер көп қой сол жерде. Бір психологқа біз 1200 адамды бір психологқа таң қоямыз. Мұғалімдің бәрі психолог болу керек. Мұғалімдің бәрі алдында отырған балаға жанашу керек. Оның жанын ұғу керек. Мұғалімнің бәрі психолог болу керек, оқушы жанын түсінуі керек. Бүгінде өз міндетіне немқұрайлы қарайтын, жай барақат жандар болса, осында ұстаз жіберген ақау бар ма деген ойға қаласың. Мұғалім тұлға болу керек, сонда ғана тұлға тәрбиелейді. Орынша Қарабалина. Ұстаз бақыты, ұстаз мерейі, ұстаз беделі жөнінде әңгіме қозғалған кезде менің көз алдыма бірінші Орынша Жамысқызы Қарабалина апай келеді. Себебі ол кісі енді қарапайым ұстаз болса да есімін ол кісінің президентімізден бастап, оқу министрінен бастап, зиялы қауым ортасы, жазушыларға дейін бәрі жақсы таниды. Себебі бұл кісі жалғыз ғана ұстаз емес, бұл кісі қаламгер ұстаз. Бұл кісі қазір ұстаз ретінде қоғам қайраткері дәрежесіне көтерілген ұстаз. Жақында біздің президентіміз жолдауында адал адамдарменен жаңа Қазақстанды құрамыз дейді. Адал адам деген кім? Оны түсіндірді. Адал адам дегеніміз өзінің кәсібін ашып, сол кәсібінің өніміменен байып отыр. Және ол өніммен халықты асырап отыр. Ешқандай жемқорлыққа жол берген жоқ ол. Өзінің еңбегінің өнімі. Сондай адам адал. Ал сол адал адам қайдан тәрбиеленеді? Мектепте тәрбиеленді ол. Мұғалім патриот болмаса, алдындағы бала да патриот болмайды. Мұғалімдің жақсы қасиеті балаға беріледі. Мұғалім өмірдің тамыршысы болса, өмірді жақсы білсе, бала өмірді мұғалімнен үйренеді. Өмір сүруді ата-анасынан үйренеді, одан кейін мұғалімнен үйренеді. Тектінің тұяғы кешегі 30-шы жылдары халыққа қалтқысыз қызмет еткен Ұзақбай Құлымбетов сияқты тұлғалардың қызы болғандықтан Орынша апай сондай тектілігі бірден көрініп тұратын. Баланы тудың ғой енді, перзент әкелдің, міндетің сол баланы бағып қағу. Бағып қағу үшін жұмыс деп тұрсың. Жұмыс демесең тағы да болмайды. Бірақ жұмыс жасадым екен деп баланы ұмытуға болмайды. Мен қызмет жасап жүрген кезде көбінесе мектепте өткіздім өмірімді. Екінші үйім болды мектеп. Ал үйге барғанда жолдасым кешке жақын айтатынды. Байқашы, балаларың ауланың баласы болып кетпесін, көшенің баласы болып кетпесін деп. Атана, егер жақсы сыйластықта өмір сүрсе, үйінде жағдай жасап отырса, бала сенің жүрісіңнен ақ үйренеді. Бала сенің сөйлеген сөзіңнен ақ үйренеді. Бүгінгі күні мысалы қараңыз, жасы 91-ге келсе де, әлінге дейін қолына қаламы түспейді. Әлінге дейін қолына кітабы түспейді, қолына газет журналы түспейді. Тіпті әлімге дейін қазіргі уақыттың өзінде мысалы әлеуметтік желілермен жұмыс істейді, күнделікті әлеуметтік желілерді қарап отырады. Сонымен қатар мысалы тағы бір бөксінің ерекшелігін айта кетсек, мысалы біз көптеген мемлекет және қоғам қайраткерлерін білеміз, белгілі адамдарды, зиялы қауымдағы көп адамдарды білеміз. Сол адамдардың өздері мысалы биік қызметте қанша жүрсе де өзінің отбасына дұрыс ие білім адамдар көп, өздерінің балаларына дұрыс тәрбие бере алмаған адамдар көп. Ал Орынша апай жалпы кәкімжанаға екеуі бұндай қателік жібермеген. Алтын асықта үш бала тәрбиеледі. Мысалы баласы Нұртас қандай елге танылды, алтын қолды дәрігер болды. Екінші баласы Батыр марқұм қандай медиа-менеджер болды, қандай биікке. Бұл балалардың ондай биікке жетуі ата мен ананың тәрбиесінен
бесіктен басталған тәрбие. Олай болатын болса, ата-анаға айтарым, баланы өмірге әкелдіңіз бе? Жауап беріңіз өзіңіз. Бәрін мектепке сілтеп тастамаңыз, мемлекетке сілтеп тастамаңыз. 2 сағатыңызды қиыңыз, түнде кеттіңіз бе, күндіз кеттіңіз бе, өзіңіз білесіз, бірақ балаңызды оқыту сіздің міндетіңіз. Сіздің міндетіңіз баға баланы оқыту. Оны біреуге түсілтемеңіз. Орынша апайдың мектептегі ұстаздық абыройы ерекше деңгейде болатын. 13 сыныпта бұл кісі бізге қоғамтану және тарихтан сабақ берді. Сабақ беру кезінде Орынша апайдың ұстаз ретінде, білімді ұстаз ретінде және сонымен қатар, енді ол кезде мүмкін біз түсінбеген шығармыз, аудиторияны ұстай білу сәттері, қасиеттері бізге ерекше ұнайтын. Педагог болам деген адам ең алдымен өзінің мінезін жөндеу керек. Өзінің мінезіндегі кемшілігін жоюға тырысу керек. Педагог болып қалыптасуына ең алдымен өз бен мықты білу керек. Оны жеткізе білу керек балаға. Және баланы үйрете білу керек. Соны ұмытпасын, алғашқы педагог болам дегендер. Соған тырыссын, бойы дүзесін. Өзі тарс-тұрс жүрме деп тұрып, өзі тарс-тұрс жүрмесін бөлмеде. Тілдеме баланы. Қандай ашуланып тұрсаң да, ашу ақылдан айырады ғой. Ұлтипат керек балаға, сыйлау керек. Алдыңда сенің қағаз отырған жоқ. Жаны бар, сөйлейтін ақылды, сенен де ақылды. Сенен де сұрақты көп қоятын. Сенен де білімді балалар отыр. Ол балаға сен дұрыс сөйлемесең, басың пәлеге қалады. Сыйластық керек. Төзбейтін нәрсеге төзе біл. Сонда саған мұғалімдікке төзімдік керек. Білім алу үшін төзімдік керек. Бірнеше сағат оқисың, төзбесең, сынамыс болсаң, білім ала алмайсың. Апай, тек қана біздің сабағымызға қатысып қана бағыт-бағдар берген жоқ, республика көлемінде де ұстаздар тақырыбына көп қалам тартқан ұстаздардың бірі болды. Әсіресе 93-94 жылдары көп мектептен ұстаздар кетіп жатты. Сол кездегі жан айқайын республикалық газет журналдарда айта білді. Сондай Егемен Қазақстанға шыққан апайдың «Енжарлыққа жол бермейік» деген мақаласында сол кезде қазіргі кездегі мұғалімдердің бойындағы қасиеттерге тоқтала келіп, шын мәнінде мұғалім деген бұл қоғамның қозғаушы күші екенін дәлелдей алды. Маған мақала жазу да оңай болған жоқ. Бірақ менің жолдасым журналист қой. Ол менің жазған мақалаларымды түзеп беріп отырды ғой. Республика мұғаліміне керек мына сенің көтеріп отырған проблемаң керек болады деп мені қоштап отырды ғой. Егер отбасында мені қоштамаса, таңертеңнен кешке шейін сен жұмыста жүресің, балаларыңа қарамайсың, уақытында кейде тамақта болмай қалатын кездері де болды. Сөйтіп отырса, мен ондай жұмыс жасамаған болар едім. Менің үлкен осындай мектепті екінші үйім жасап, мектепті сүйікті мектебіме айналдырған, оқушыларымды сүйіктеткен менің жолдасыма әруағы тұрқа болсын. Керемет көмектесті. Өмірде түйгені мол, көргені көп ұстаз Орынша Қарабалинаның тағы бір қыры жазуға деген құштарлығы. Адам өз сүйіктісін тапқанда, оның қыр сырын ұғынуға бар ынта жігерін салатыны сөзсіз. Ұстаз жүгі қашанда ауыр, ұстаз бақыты, тағдыр, жүрек сыры, ұстаз жүгі ауыр, қиын, қызық атты кітаптары жарық көрді. Бұл шығармалар жас ұстаздар үшін таптырмас құрал. Мектепте тек қана сабақ беріп қана қоймай, Рахым Жоқ Қошқарбаев, Әзілхан Нұршайықов, Мұхтар Шаханов, қаншама мықты ақын жазушы батырларменен мектеп оқушыларымен кездесулер өткізді. Сол кездесу өткізу арқылы мысалы балалар деген көп нәрсе білді, көп нәрсеге көз ашылды. Мысалы Әзілхан Нұршайықовпен болған бір кездесуде мен өзім болдым. Ол өзі журналист болған адам ғой, журналистикадан бастаған. Менің бір журналистикаға деген бір қызығушылығымды сол Әзілхан Нұршайықовпен кездесуде оянды десе де болады. Әр мұғалім өз пәнінің ғана шебер емес, әр мұғалім өмірдің тамыршысы болуы керек. Педагог боламын деген адам ең алдымен өзінің мінезін жөндеу керек. Өзінің мінезіндегі кемшілігін жоюға тырысуы керек. Мұғалім өмір бойы оқушы. Ол үшін төзімділік керек. Орынша Қарабалин. Әлем әдебиеті керек қой. Қазір біз әлеммен байланыс жасап отырмыз. Бұрын жабық мемлекет емеспіз ғой. Әлем әдебиетімен байланыс жасамасақ, әлемдегі мәдениетпен байланыс жасамасақ, біз өспейміз де, алмаймыз біз. Сондықтан әлем әдебиетімен танысу балаға керек болады.
әлем әдебиетіндегі ең мықты жазушыларды неге біз білуге тиісіміз біз? Бұрын Совет үкіметінің кезінде 200 әдебиет болды. Сол әдебиетті әр бір адам сатып алғысы келді. Біздің үйде де бар. Балаларым біразын оқыды оны. Үйде ана. Кім жанаған мен үйлеріне жиі барып жүрдім. Сол үйде мен тұрдым да. Бірақ ана шынын айтайын мен. Сол үйде бір рет бір ыдыс аяқ шырлаған естімеппін. Бұл енді өте сирек жағдай. Қосақ қудай қолдықтасып жүретін, балаларының бәріне мейіріммен қарайтын, балаларының бәрінің сабағын қадағалайтын мысалы. Сонымен қатарымда кәдімгі жанағаның да азамат ретіндегі мықтылығы ғой. Ол кісі мысалы кейде бір жақсы нәрселер оқитын болса, орынша апайға беретін. Ореке мынаны қарап шықшы, мына бір жақсы мақала шығыпты деп. Ол бірін бірі толықтырып отыратын мысалы. Осындай мінез қалыптастырамын деп ойлаған жоқпын мен. Өмірдің өзі қалыптастырады. 5 жасында әкеңді халық жауы деп жатса, оның тұрған сүгіреттерін алып тастап, жыртып жатса, соны көрдім ғой мен енді. Оның кітабында жаздым ғой оны. Сосын халық жауының балаларымен ойнамаймыз деп, балалар кетіп қалады. Қорқақты көп қуса батыр болады дейді. Алғаш кезде жылайтынбыз ғой. Інім бар ғой болады деген. Қалғандары ересек қой. Екеуміз ғой балалармен ойнайтын. Сондан біраздан кейін балалар бала емес пе, қайтып келеді. Ойнайықшы, кешірші деп. Сосын шығып кетесің ғой. Ойнаймын деп шығып кетесің. Қайтадан сен отып кетсең, тағы да сен халық жауының баласымен ойнамаймын деп шығып кетеді олар. Сөйте жүріп батыр боласың сен. Ал енді не істейсің дейді. Мысалы мен оқытушы болып барғанымда халық жауының қызы келді. Деген ғой, өйткені біздің артымыздан үш қарып қалған жоқ. Мен өз туған енемді көрген жоқпын. Енемді көрген, үлгі өнегесін алған, ақылын тыңдаған, осы орынша жеңешем болғандықтан мен ол кісіні енемдей көрем. Бақытжан жеңеше дегенге мен де жеңеше деп кеткем, бірақ ол кісіні мен енем секілді көрем. Мына күні бүгінге дейін, мына жасым 70-ден асып атыр, сонда да әлінгі дейін мен ол кісінің алдында сәлем салам. Ол маған тәбәрік сияқты адам. Әрине, былай қарап тұрсаң, жеңешем тағдыры өте тағдырлы кісі. Бірақ жаратқан иемнің өзінің бойына берген ерекше бір күш жігері, қайраты, рухының биіктігі соншалық қаншама қиын жағдайларды, қайғылы күндерді басынан өткізсе де, осы иіліп барып, бірақ құламайды, ылғи да еңсесін тіктеп көтеріп сөйтіп алады. Содан кейін бұл кісінің бір үлкен қасиеті тазалығы. Қаншама адамдарды таныса да, біліп тұрса да, өзі үшін, өзінің балалары үшін ешқашан ештеңе сұрамайды. Бізді сондайға бізді солай тәрбиеледі. Мектепке келген кезде ол кісі бір театрға келген сияқты болып келеді. Өзін өзі ұстауы, киген киімдері, шаш үлгісі, ол мысалы үшін шәкірттерге, оқушыларға адамның өмірде өзін өзі қалай ұстау керек екендігін, қалай киім үлгісімен киіну керек екендігін. Сонда біздің оқып жүрген кезімізде ол кісінің енді шамамен 60 пен 70-тің арасындағы жас шағы деп ойлаймын. Соның өзінде жас ұстаздарымыз кимейтін ұзын өкшелі туфлилерді киіп, сымбатты болып жүретінің өзі біз үшін бір ерекше берілген тәлім тәрбие болады. Мектепке қарай аяңдап келе жатқанның өзі біз сол бір сәтті көру үшін бәріміз асыға тосып тұратын едік. Өйткені Орынша апай бәрімізге анамыздың бейнесіндей көрінетін. Анамызға деген сағынышымызды, махаббатымызды сол Орынша апайға қарап бір басқандай болатын едік. Мұғалім деген артист қой, балаға сену керек, сендіру керек баланы. Сен отырған жерде әдепсіздік болмау керек. Мұғалімге жағымпаздық жараспайды, екіжүзділік жараспайды мұғалімге, жемқорлық жараспайды мұғалім. Сондықтан жас мұғалімдер өмір бойы мұғалім болғысы келсе, ұстаз болғысы келсе, біліммен қарулансын, методикамен қарулансын, педагогикалық әдепті бойына сіңірсін, санасына сіңіру керек. Жасанды әрекеттерге бармау керек. Сонда ғана ол сөзін тыңдата алады, сонда ғана оқушының сүйікті ұстазына айналады.